Сәлем құрметті оқушылар, сіздерді көргеніме өте қуаныштымын. Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы жануарлардағы онтогенездің тура және де жанама даму типтері. Олай болса, сабағымызды бастайық. Өткен видео сабақта сіздермен біз онтогенез, яғни ағзалардың жеке даму ұғымын қарастырған болатынбыз. Және де оларды эмбриогенез, посtemбриогенез деп екі топқа жіктедік. Бүгінгі сабақта жануарлардағы онтогенезді қарастырамыз. Жалпы жануарлардағы онтогенез негізінен екі типке бөлінеді. Алғашқысы ол тура даму және де жанама даму. Енді тура дамуға тоқталып өтетін болсақ, тура даму дегеніміз бұл эмбриогенезден өткен ағзаның ересек ағзаға ұқсап түрленуі. Яғни ол сырт көрінісі жағынан ересек ағзаға ұқсас болып келеді. Тек ол жерде ерекшелігі ондағы жыныс мүшелерінің жетілмеуінен және де қандай да бір қажетті мүшелердің жетілмегендігі ғана болып табылады. Және де тура даму негізінен қосмекендерден басқа барлық жануарларда кездеседі. Мысалы, шыбалшаңды алайық, өрмекші тәрізділерді алсақ, бас аяқты ұлуларды алсақ, осылардың барлығы да тура даму процесі арқылы жетілетін болып табылады. Енді жанама дамуға тоқталайық. Жанама даму немесе тура емес даму процесі, яғни бұл процестің жоғарыда айтып кеткен тура дамумен арасындағы айырмашылық бұл жерде дернәсіл сатысының болуында. Яғни тура емес даму процесі кезінде басты ерекшелік, мысалы, ересек ағза мен жұмыртқадан жетілген дернәсіл мүлдем екі жерде тіршілік етуі мүмкін, және де екі түрлі қорекпен қоректенуі мүмкін болып табылады. Және де оларда е ағза деген бар, яғни тіршілік ететін белгілі бір ағзаның белгілі бір мүшелерінде тіршілік ететін болып табылады. Мысалы алатын болсақ, суретте бізде сиыр цепені, яғни бауыр сорғыш құрты көрсетілген. Мысалы, ересек бауыр сорғыш құрты ол сиырдың бауырында тіршілік ететін болып табылады. Ал одан жетілген, яғни оның жұмыртқасына жетілген дернәсіл аралық е тоспа ұлуының денесінде көбейе алатын болып табылады. Яғни суретте көргеніміздей ересек ағза мүлдем басқа жерде тіршілік етеді және мүлдем басқа затпен қоректенуі мүмкін, ал дернәсіл мүлдем басқа жерде тіршілік етеді және де олардың қорегі де мүлдем басқа болып табылады. Енді жәндіктердің көбеюі мен даму типтерін бойынша екі үлкен топқа бөлеміз. Ол толық түрленіп даму және де шала түрленіп даму. Ең алдымен шала түрленіп дамуға тоқталайық. Шала түрленіп даму негізінен бізде үш этаптан құралған болып табылады. Яғни ең алғашқысы ол жұмыртқа, жұмыртқадан дернәсіл сатысына, дернәсіл сатысынан имаго, яғни ересек ағза сатысына өтетін болып табылады. Шала түрленіп дамуға мысал алатын болсақ, шегіртке жәндігін жатқызсақ болады. Яғни суретте азиялық шегірткенің шала түрленіп даму процесі көрсетілген. Және де шала түрленіп даму ол тура дамудағы сияқты, оның жетіліп келе жатқан жұмыртқадан жетілген ағзасы, яғни дернәсілі ересек ағзаға ұқсас, сырт көрінісі бойынша ұқсас болып келеді. Тек бағана айтып кеткенде оларда жыныс мүшелері жетілмеген болып табылады. Мысалы, ересек аналық шегірткенің жұмыртқасынан бізде дернәсіл пайда болды. Бұл бізде дернәсіл сатысы, яғни дернәсіл сатысында біз байқағанымыздай оның сырт көрінісі кәдімгі ересек шегірткеге ұқсас болып келеді. Дернәсілден кейін олар жаңағы мүшелері, қажетті мүшелері, жыныс мүшелері жетіледі де ересек ағзаға айналады. Бұл шала түрленіп даму. Енді толық түрленіп дамуға тоқталатын болсақ, бұл түрленіп дамудың түрінің шала түрленіп дамудан ерекшелігі бұл жерде даму сатысы төрт этаптан құралған. Яғни алғашқы даму сатысы жұмыртқа, жұмыртқадан дернәсіл пайда болады, одан кейін қуыршақ сатысы және де ересек жәндік сатысына өтетін болып табылады. Және де толық түрленіп дамудың тағы бір ерекшелігі оның әрқай даму сатысында жетіліп келе жатқан ағзаның әртүрлі, яғни мүлдем бір-біріне ұқсамауында болып табылады. Мысалы, толық түрленіп дамуға біз көбелекті алсақ болады. Яғни суретте көбелектің даму сатылары көрсетілген. Яғни алғашқысында жұмыртқа сатысынан дернәсіл сатысына өтеді, яғни ол жұлдыз құрт. Одан кейін қуыршақ сатысына және де ересек ағза имагоға көбелектің жетілуіне алып келеді.
Мысал алатын болсақ, толық түрленіп даму кезінде тағы бір ерекшелік ол қоректік бәсекелестіктің аз болуында. Яғни біз айттық қой, олар әр даму сатысында ағза әртүрлі қоректпен қоректенетін болып табылады. Мысалы, көбелекте жаңағы жұлдыз құрды жапырақпен қоректенуі мүмкін. Ал оның қуыршақ формасы нектар шырынымен қоректенуі мүмкін. Сол сияқты олардың арасындағы қоректік бәсекелестік мүлдем аз болады, және де бұл ерекшелік толық түрленіп дамудың негізгі биологиялық маңызын көрсететін процесс болып табылады. Жалпы біздің бүгінгі видео сабағымыз осы. Яғни сіздермен біз жануарлардағы онтогенез, яғни тура даму, жанама даму, одан бөлек жәндіктердің шала түрленіп даму және де толық түрленіп дамуына қысқаша анық тоқталып өттік. Сіздерге сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Олай болса, келесі сабақта кездескенше қош сау болыңыздар.